Облыстық балалар ауруханасында ашық есік күні өтті. Елордадан келген білікті дәрігерлер бүлдіршіндерге тегін медициналық көмек көрсетті. Олардың қатарында нефролог, уролог, ортопед, невропатолог және гастроэнтеролог мамандар бар. Ашық есік күні балалар жылына арнайы ұйымдастырылды. Мақсат – бүлдіршіндердің денсаулығына баса назар аудару. Тегін медициналық көмек көрсетудің алғашқы күнінен-ақ баласын жетектеген ата-аналар қатары көп болды. Тиісінше елордалық мамандар білгенін аяп қалмады. Негізі нефрология жағынан айтып өтсек, біріншілік созылмалы аурулар өте көп соңғы кездері табылатын болды. Ол жақтан диагностика, нефрология жағынан кейбір кезде лабораторный диагностика қиындықтар болады. Ары қарай негізгі соңғы 2-3 жылда иммуносупрессия терапиясымен де қиындықтар болып тұр. Себебі оригинальный дәрі-дәрмек гломерулярный диагноздарға берілмейді, тек дженериктер, ол жағынан кішкене қиындықтар болады. Мысалы, Ақтөбе облысымен бізде көп жұмыс жасалынады, жәмелінезінамен көп жыл жұмыс істеп келіп жатырмыз. Телемедицина бойынша кеңес алады, бәрімізге ортақ науқастар, кішкентай кезден осы 18-ге дейін өсіп, кейбіреулер трансплантация бүйрегін алып, ересек дәрігерлерге шығарып саламыз. Науқастардан бөлек ақ халаттылардан кеңес алуға келгендер де жетерлік. Қор құрамындағы ортопед, невропатолог, уролог және гастроэнтеролог дәрігерлер ата-аналарға баланың ауруына бей-жай қарамауды ескертіп, оларды тыңдай білу маңызды екенін баса айтты. Конечно же, мы же понимаем, что гастроэнтерология асқорту ішек жүйесінің құрылысын зерттейтін медицинаның бір саласы. Гастроэнтеролог мамандардың көмегіне жүгінетіндердің ішінде балалар өте көп. Оған ата-аналарда аса мән бермеуі мүмкін. Салдарынан ауру асқына береді. Бұл тұста баланы бақылауға алу керек. Дұрыс тамақтануды әдетке айналдыруға кеңес беремін. Бұл мамандар жыл сайын республиканың әр өңірін аралайды. Негізгі міндет – медициналық көмектің сапасын арттырып, халық денсаулығын нығайту. Дәрігерлердің Ақтөбедегі сапары 13 мамырда аяқталады. Одан соң ақ халаттылардың ашық есік күні акциясы Атырау, Қостанай қалаларында жалғасады. Назерке Өтеген, Жанаділ Сағиев, Ақтөбе телеарнасы.